Фармация тағы да дауға қалды. Бұл жолы кәсіпкерлер шағымдануда. Бизнес қауымдастықтың арызына сүйенсек, бірыңғай дистрибьютор жеке меншік фирмадан COVID-19-ды анықтайтын ПТР тесттерді сатып алмақ болған. Тапсырыстың бір бөлігі жеткізілгенде, Самұрық-Қазына фармация басшылығы кәсіпкерге адал ақысын төлеуден бас тартқан. Бұған дейін қажетті қаражатты несиеге алған кәсіпкер енді не істерін білмей отыр. Тақырыпты жалғас Зейнолла тарқатады. Әлеуметтік желі болмаса жабулы қазан жабулы күйінде қалар меді. Кәсіпкер шарасыздан жанайқайын жазған. Білгенімізде СК фармация коронавирустың бар жоғын анықтайтын ПТР тестілерді сатып алатынын хабарлап, тендер жариялаған. 1 миллиард теңге бюджет қаражаты үнемделетіндіктен ең аз соманы ұсынған Вириус компаниясы тендерді ұтып алған. Сөйтіп бірінші партия 315552 дана сынаманы жеткізген. Самұрық-Қазына фармация өзінің хатында сатып алудан бас тартуына сұраныстың жоқтығын себеп дейді. Алайда коронавирустың екінші толқыны қазанда болатыны айтылып жатыр. Барлық ауруханалар ПТР тестілеулерді көптеп сатып алып жатыр. Біз адал түрде тапсырысты орындадық. Сынаманың көп бөлігін жеткіздік. Енді Самұрық-Қазына фармация екінші бөлігін сатып алудан бас тартып қана қоймай, бірінші партияның ақысын төлеуге келіспей отыр. Полимеразды тізбекті реакция сынамалары арзан тұрмайды. Тапсырысты орындау үшін кәсіпкер қыруар несие алған. Ал тапсырыс беруші СК фармация бір жапырақ хатты жауап ретінде жолдаған. Бүгінгі таңда бірыңға дистрибьютордың атына медициналық ұйымдардан өтініш келді. Олар құны 1 миллиард 190 миллион теңгеге 387689 сынаманы алудан бас тартты. Ал біз жолдаған ресми сауалымызға СК фармация сәл нақтылап жауап берді. Айтуларынша бар гәп медициналық ұйымдарда. 2020 жылғы шілденің 21-де Вирю жауапкершілігі шектеулі серіктестігімен құны 1 миллиард 500 миллион теңгеге 507975 сынаманы сатып алуға келісім жасалды. Бірақ бізге тапсырыс берген 59 медициналық ұйымның 27-сі ғана келісіп, қалғаны сынамалардан бас тартты. Іс Насырға шапқасын мәселеге Қазақстан кәсіпкерлерінің құқығын қорғау жөніндегі уәкіл Рустам Жүрсінов араласты. Омбудсменнің айтуынша алдымен заңға өзгеріс керек. Себебі әділеттілікке салсақ іс жүзінде кәсіпкердікі дұрыс, ал Конституцияға жүгінсек СК фармацияныкінде заңсыз деп ешкім айта алмайды. Заказчики могут просто-напросто пересмотреть свои заявки. Тапсырыс берушілер өздерінің тапсырысын қайта қарап, қол қойылған келісімнен бас тарта алады. Ал бұл жағдайда мәселенің тұтқыны жеткізуші кәсіпкер болып қалады. Бірнеше сұрақ бар. Тапсырыс берместен бұрын қажеттілікті неге тексеріп алмайды? Тауар жеткізіліп қойған кезде келісімнің шарттарын ауыстыру заңмен неге қорғалады? Қате жоспарлаудың құрбаны кәсіпкер болады. Өкініштісі, егер іс сотқа келсе, кәсіпкер жеңілет, себебі заң солай. Сондықтан заңға өзгеріс керек. Осылайша ПТР тестілерді сатып, ақшасын ала алмай отырған кәсіпкердің жанайқайы денсаулық сақтау министрінің назарына жолданды. Ал СК фармацияға келсек, дәріханалардағы дәрі-дәрмек тапшылығы, сыбайлас жемқорлық мәселелері мен басшылығының ауысуына енді кәсіпкерлердің арыз шағымы қосылды. Айта кетейін, Қасым Жомарт Тоқаев өзінің жолдауында бизнеске негізсіз кедергі келтіріп отырғандарды қатаң жазалауды міндеттеген. Жалғас Сенұлы, Әділғазы Төлемес, Атамекен, Бизнес арнасы.